Жоғары Евразиялық экономикалық одақ кеңесінің жұмысы осы ұйымға мүше елдердің ынтымақтастығын одан әрі нығайта түсті. Сочиде өткен жиынға қазақстандық сарапшылар осылай деп пікір білдірді. Кеңесте цифрлық күн тәртібін енгізу мәселесі кеңінен талқыланды. Біздің мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осы жүзеге асыруда нақты бағыттың қажет екендігін атап көрсетті. Осы тақырыпқа арнап 2018 жылы Жоғары Евразиялық экономикалық одақ кеңесін өткізу туралы да ұсыныс тастады. Идем на направлении третьей модернизации страны. Еліміз үшінші жаңғыртуға бет алды. Бұл цифрлық Қазақстан. Бүгінгі таңда цифрлық күн тәртібі біздің еліміз үшін ғана емес, бүкіл әлемге маңызды болып отыр. Елбасымыз жаһандық даму үрдісінен қалмай, алға жылжуымыз тиіс екендігін айтты. Цифрлық Қазақстан тек мемлекеттік мекемелерге ғана емес, елдің әрбір азаматына қатысты. Бағдарлама біздің күнделікті өмірімізді жеңілдете түсетіні анық.